бойынша сауда дүкендері жұмыс істеген. Отырар орта ғасырлық ұлы ойшыл Әбу Насыр әл-Фараби туған аймақ астанасы ретінде кеңінен танымал. Алғаш рет отырар және Фараб атаулары жазба деректерде біздің заманымызға дейінгі 9-шы ғасырларда кездеседі. Бірінші ғасырдың басында Хорезм қуатты мемлекет болған. Ол тек Хорезмнің, Мауараннахрдың, Иранның жерлерін ғана емес, оңтүстік Қазақстанды да біріктірді. Шыңғысханның Қытайдағы жеңістері туралы хабар Хорезм шахтар мемлекетінің билеушісі Мұхаммедті қобалжытты. Шыңғысхан жайлы нақты деректерді алғысы келген ол Моңғолияға елшілік аттандырды. Елшілермен алмасқаннан кейін Шыңғысхан 1218 жылы алтын, күміс, жібек, бағалы тері және басқа заттар тиеген 500 түйеден тұратын 450 адамы бар сауда керуенін жіберді. Ал отырар билеушісі Қайырхан көпестерді тыңшылар деп айыптап, оларды өлтіруге бұйрық береді. Осы оқиғаны Ибн Аласир мен Рашид ад-Дин былай суреттейді. Шыңғысхан өз әскерін кейіндіретін мата сатып алу үшін көп мөлшерде күмістер, құндыздар және тағы басқа заттардан қор жасап беріп, Мавераннахр, Самарқанд, Бұқара қалаларына керуен жөнелткен. Олар түркі қалаларының бірі Отырар қаласына кіреді. Керуен келген кезде Отырар билеушісі Хорезм шахқа алтын мен күміс әкелген түркілер туралы хабар береді. Хорезм шахтың бұйрығымен Қайырхан түркілерді өлтіріп, мүліктің барлығын Хорезм шахқа жіберген. Ал саудагерлерден салық жинау мемлекеттің қазынасын толтыратын бірден бір көз. Бұл бір. Екінші геосаясат дейтін бар. Ары қарай саған тұрақты болсын, осындай маңызды-маңызды жерлерді жаулап алсаң, сен бүкіл неке қожайын боласың әлемге. Бұны геосаясат дейді, немесе геополитика дейді. Сол үшінші енді жасыратын жоқ, моңғолдардың бәрі көшпел тайпалар, мал бағуш тайпалар. Онан сайын халық өскен сайын, мал өскен сайын оларға не керек? Мал керек, ал малға жер керек. Ал жайылымды жерлер дерті қыпшақта жетіп артылады. Міне осындай факторлар Шыңғысханды итермеледі. 11-ші ғасырдың басында Хорезм қуатты мемлекет болған. Ол тек Хорезмнің, Мауараннахрдың, Иранның жерлерін ғана емес, оңтүстік Қазақстанды да біріктірді. Шыңғысханның Қытайдағы жеңістері туралы хабар Хорезм шахтар мемлекетінің билеушісі Мұхаммедті қобалжытты. Шыңғысхан жайлы нақты деректерді алғысы келген ол Моңғолияға елшілік аттандырды. Елшілермен алмасқаннан кейін Шыңғысхан 1218 жылы алтын, күміс, жібек, бағалы тері және басқа заттар тиеген 500 түйеден тұратын 450 адамы бар сауда керуенін жіберді. Ал отырар билеушісі Қайырхан көпестерді тыңшылар деп айыптап, оларды өлтіруге бұйрық береді. Осы оқиғаны Ибн Аласир мен Рашид ад-Дин былай суреттейді. Шыңғысхан өз әскерін кейіндіретін мата сатып алу үшін көп мөлшерде күмістер, құндыздар және тағы басқа заттардан қор жасап беріп, Мавераннахр, Самарқанд, Бұқара қалаларына керуен жөнелткен. Олар түркі қалаларының бірі Отырар қаласына кіреді. Керуен келген кезде Отырар билеушісі Хорезм шахқа алтын мен күміс әкелген түркілер туралы хабар береді. Хорезм шахтың бұйрығымен Қайырхан түркілерді өлтіріп, мүліктің барлығын Хорезм шахқа жіберген. Және қазір тарихта әртүрлі пікір айтады, оны Хорезм шахтың тапсырмасымен өлтірген дейді. Тіпті Отырар қаласының әкімі Қадыр ханның немесе Қайыр ханның өз жеке инициативасымен өлтірген дейді. Бұл енді жұмбақ болып қалар. Болған оқиға факт қандай? Отырар қаласында қаланың әкімінің тірі кезінде
Mangoldun osunday savdagerlerinin ton alıbı birinci, sonu öltürlüğü. Bugün de faktı bulan çoğu, bunda jasıradım yok. 70-80%, mümkün 100% əri savdagerde bol jürüp, əri barlau hizmetin atkarıda mümkün. Özünün savdagerinin qırıp tastağanı turalı xabar Şıngısxan'a jetet. Kattaş ulanğan Şıngısxan, Qayırxandı beruin talap etet. Bırak, Xarizm Şahtar memleketinin bileuşesi bul talaptan bas tartkan. Otırar qalasında Moğoldarın kervenin joyu tarihka Otırar opatı retinde enip, Şıngıs Xan'nın soğuş jariyalauına sıltau boldu. Ал ары карай Қайырханды ұстап беру туралы Шыңғыс ханның талаптары Хорезм шахын орындай алмайды. Өйткені Хорезм шахы мемлекеті империя болғанмен де оның ішкі құрылымына алақұла болған. Саудагерлер иран тілдес болса, онда бүкіл әскери қолбасшылар мен әскері негізі қыпшақ тілінен де дешті қыпшақ тілінен болған. Тіпті Хорезм шахтың анасы қыпшақтың қызы. Ол анасының беделі мақты болған. Сөйтіп ол Қайырханды ұстап бере алмайды да, не шешім шығара алмайды да, Хорезм шахы болған. Негізінде Шыңғыс ханның әуелден жоспары бүкіл Азия мен Шығыс Еуропаны жаулап алу еді. Соғыс жаңа жайылымдар алу, байлыққа ие болу. Сонымен бірге Моңғол қоғамын біріктіру мақсатында жүргізілді. Шыңғыс хан Қазақстан аумағына жорығын шамамен 150-200 мың адамнан тұратын әскермен бастады деген деректер бар. Отырарға жақындаған кезде моңғолдар басшысы өз күштерін бөлді. Олдары Шағатай мен Үгедей бастаған әскерді Отырарды қоршап, шабуылдауға қалдырды. Жошы бастаған басқа бөлікті Сырдария бойымен төмен қарай жіберді. Өзі негізгі күштермен Бұхараға аттанды. Нақты жоспар бар, бәрі келісілген. Сөйтіп 1219-дың 42 айында аттанады. Міне 19-шы жылы аттанған әскери жорықтың бәрі 21-шы жылы аяқталады. Керемет. Ең басты Шыңғыс хан нені білді? Шыңғыс хан болашақ қарсыласының ашық майданда шықпайтынын. 600 мың тіпті 1 миллион әскері болсын, олардың бәрі әр қалада үлкенді, кіші, орта қалалардың бәрінде 15 мың, 20 мың, 30 мың гарнизондар. Олар қорша болады. Қорша болып бірте-бірте алады. Соның ішінде ең қарсылық көрсеткен қалалар әрине жазба деректерде сақталған Отырар қаласы. Жалпы Отырардағы шайқас төңірегінде әлі де түрлі пікірлер мен болжамдар айтылады. Тарихшылар мен ғалымдардың келтірер нұсқалары да сан қилы. Бұл жерде біздің қазақ тарихшысы Ақынжанов былай деп айтады. 13-ші ғасырда дейді Қарахан хандығын жаулап алып, парсылық Сартауыл Хорезм шахына бағынышты болған Отырар қаласын, енді қазақтың қаласын дейді, Шыңғыс хан азат еткен болуы мүмкін дейді. Түркілер дейді, Шыңғыс ханның бастаған түркілер азат еткен болуы мүмкін дейді, жаңағы парсылық Хорезм шахынан дейді. Ол жерде жаңағы керісінше Қайырхан жаңағы Хорезм шахына адалдығын мәлімдеп, сонымен қатар дүниеге жаңағы сарай кендерін тонап алады ғой, дүние қоңыздығын дығы бар, сонымен ол жаңағы Шыңғыс ханның керуендерін неткен шығар дейді. Сатқыншылық жасаған шығар дейді Қайырхан дейді. Міне осындай, міне осы жерде әлі де бізге даулы мәселе. Отырар шайқасында түркілер бір-бірімен соғысты ма? Жаңағы Ибн әл-Әсірдің жазбаларында Отырарға Шыңғыс ханның түркілердің сауда керуендері келді деп жазады ғой. Араб тарихшысы. Әлде жаңағы түркілер бір-бірімен шайқасты ма? Әлде түркілер мен моңғолдар шайқасты ма? Бұл Отырар шайқасына Қайырхан кінәлі ме? Әлде Шыңғыс хан кінәлі ме? Міне осы жақты біз әлі де
anıktab alımız gerek. Osı dağlı meselelerde biz əli de anıktab alımız gerek. Osı dağlı meseleler əli de bizde anıktalmağın kündü kalıp jatır. Шыңғыс ханның бір несі кім қарсылық білдірді, солармен соғысты. Қарсылық білдірмегендерді қосып алып ары қарай кетті. Мысалы, қазақтың бүгінгі қазақтың құрамындағы көптеген рулар, сонымен бірігіп ары қарай Ресейге, қазіргі Ресейге, Еуропаға дейін кетті. Мына жақта да оңтүстікке дейін кетті. Билеуші Қайыр ханның басқаруындағы қала асқан ерлікпен қорғанды. Отырарлықтар өз қаласын қасық қандарға алғанша қорғап беріспеді. Мұндай тегеурінді қарсылыққа ұшыраймыз деп ойламаған Шыңғыс хан ашуланып, қаланың бекініс орнын жермен жексен етіңдер деген бұйрық береді. Дегенмен шайқас 5 айға созылып, отырарлықтар жауға берілмей ерлікпен шайқасады. Жазба деректердің бәрін айтылады. 5 ай бойы қорғанған Шыңғыс хан Шағатай мен Үгедей ала алмайды. Да олар не бір келісімдер жасасады. Енді тәсіл ғой енді бейбіт берсең сақтаймыз дегендей. Бірақ сол кезде жауынгер халық ұйымдасушы мықты, қорған мықты, қаланың несі әр қаланың өзінің ішкі тылы дейді ғой, азық-түлік несі бәрі бар, сонымен 5 ай бойы соғысады. Қалада азық-түліктің қоры да таусылады. Сол кездерде Қаражы атты отырарлық соғыс жеңіліспен аяқталады деген оймен өзі басқаратын отырар әскерінің 10 мың адамнан тұратын бір бөлігін бастап моңғолдар жағына өтіп кетеді. Ол осы әрекетімен қаланың дарбазасын жауға ашып берді. Тағы да бір ай бойы қаланың цитадель дейтіні бар. Сырт қорғанысы ішкі несіне. Сонда соғысқан дейді. Былайша айтқанда ең соңғы жауынгері қаза тауып өзі жараланған дейін соғысқан деп Қадыр ханды айтады. Ал сол кезде Шыңғыс ханның тапсырмасы бойынша мұндай адам жаңағы тірілей алып келу керек. Әбден жаралы болғаны Қайыр хан алып келінеді. Ары қарай жаңағы не бойынша жаз бітіріп болды, оның аузына көмекейіні балқыған қорғасыны құйып көмекейіні құйып өлтірген дейді. Сөйтіп отырардың күйреуі содан болады, күйреуі деп айтамыз. Одан кейін жеңілгеннен қаланың халқын қырғынға берген, салған, халықты тонаған. Сөйтіп қазіргі кезде кейбір пікірлер бар, отырар содан кейін жойылып кетті. Жоқ, жалпы моңғолдың әскерінде мынандай дәстүр болған. Бір қаланы алғаннан кейін міндетті түрде қаланың тұрғындарын сыртқа шығарады. Ең алдыменен сол қаладағы ұсталар мен шеберлерді өлтірмейді екен. Олар материалдық игілікті жасаушы, жоқтан бар жасаушылар. Тұрған ағаштан бір стол жасаймын, бірдің жасаймын, қолынан шеберлерімен ұсталарды бөліп алады екен. Содан кейін ұлы сөзде ұят жоқ, сұлу қыздар мен келіншектер тағы да бөліп алады. Одан кейін 18-19 жастан 20 жасқа дейінгі ер адамдарды тағы да бөліп алады. Оны майданның қара жұмысына пайдаланады екен. Қалғандарына өз ішідерінен әкім сайлайды, басқа сайлайды, сосын өзі заңдарын айтады, соны бағынасы дейді. Кішкентай моңғолдың гарнизонын қалдырады. Барғанда қазір мысалға сол жерде тұратын Қоңырат, біздің бауырларымыз, наймандар болсын сол жерде тұратын. Ол Шыңғыс ханның әскері ол кезде. Қоңырат, Найман, олар ол жерде отырарды басып алды, бірақ енді басқыншы отырарды өртеді деп жаман көрсетуге ол отырарды басып алды, бүкіл оңтүстік қалаларды басып алды. Отырарда оның жеке өші болды Шыңғыс ханның, өзінің саудагерлерін өлтірді дегенмен. Бірақ күйреуі деген ол да былай айтып көрсету керек шығар, бірақ Шыңғыс ханның әскерін бір жауыз қылып көрсетуде дұрыс емес шығар бүгінгі. Өйткені Шыңғыс ханның әскеріндегі бүгінгі қазақтар бәрі келіп сол жерде қалып қалған міне. Біздің Жалайыр, міне Қоңырат, Керей, Найман, бұл бәрі Шыңғыс ханның әскері.
Бул жерде көбүнесе жана кыпшактар болду дейт мисалы. Кыпшак дешти кыпшак мемлекети го. Сонтан бул бүтүп бөлүп карап, я согуш болду. Бул тек гана отурат эмес, бас баарлык калаларды бас көбүсү өздөрү уруксат. Бул Чыңгыз хандын бир неси ким каршылык билдирди, солар менен согушту. Каршылык билдирмегендерди косуп алып ар карай кетти. Мисалы, казактын бүгүнкү казактын курамындагы көп деген урулар сонун менен биригип ар карай Ресейге, казиргі Ресейге, Европага дейін кетті. Қалай дегенмен, Қаражанның сатқындығының салдарынан 1220 жылы ақпанда моңғолдар Отырарды басып алды. Қаланы талқандап, халықты тонады. Тарихта бұл Отырардың күйреуі деп мәңгілікке қалған оқиға. Дегенмен, ол кезде Отырар түбегейлі жойылып кетпеген. Археологиялык зерттөөлөр боюнча эмне болсо 14-нчү асырдан баштап Отырар калаасынын экинчи гүлдөнүү жүрөт. Отырарда жагы экономикалык орталык болду дегенimiz негизи осыган байланышты. Жана бул жерде да жибек жолу болуп турду. Ички сауда, сырткы сауда, ички өндүрүс эң басы неде кимдин жагы Отырардын башкалардын эрекчилиги өз ичинде эмне өндүрүс болду го. Galaza arkalar son derdiydi. Al, biz öndürse bazdıydı, işkin ölmeyit. Öndürse ölme, öndürse bazdı, işkin ölmeyit. Biz tavar satka çıkar oturat. Al, kiyinin oturardın kürüyü, tolgumun tarihten ketip al, bol 17-18 asırlarga taman birte-birte ol barlık nesin ayrılıp kaldı. O gözüm ne? İşki soğuklar, saybaniler mi soğuklar, jongarlar mı soğuklar, beri osağın artıp kaldı. Baylanslar üzülüp kaldı. Есесіне айтайын қалалардың бүлін батыс пен шығыстың айырмашылығы бар. Көптеген айырмасы соң бастығы бір бас белгілері батыс материалдық құндылықты бірінші орынға қояды. Шығыс рухани құндылықты қояды. Айдалада бір мазар болса, кейін адам жерленсе кейін сол жақ қалаға айналады. Соның бір несі мысалы анау недегі шейіттердің несін алған символына айналған Құсайын, біз үсен дейміз ғой, Құсайынның жерленген жері Кербала. Меккеден кейінгі шейіттердің несі қасиетті қаласы болып Кербаланы айтады. Кербала бұрын айдала болатын. Сонда қан тамды кім өлді дейді? Құсайын 73 адамменен 5000 әскерге қарсы шығып, сол өлген жерге кейін мазар салынды, шырақшы пайда болды, жыл сайын келетін болды. Адамдар нағыл қалатын болса, елді мекен, елді мекен, елді мекен қалаға айналып кетті. Сол сияқты мына бізде де руханилық фактор Созақ неге жойылып кеткен жоқ? Өткен созақта Қарабұра, әулие, Бабатықты шаш әзіз әулие солар жатыр. Сайрам неге жойылған жоқ? Сайрамда сансыпап дейді. Ал неге Сығанақ, Сауран және Отырар күйреп қалды? Қорыта айтсақ, Шыңғыс ханның шапқыншылығы кезінде Отырар, Сығанақ және Ашынас қалалары қиян-кескі қарсылық танытқан үшін талқандалды. Сөйтіп, моңғолдар Қазақстан аумағын 1219-1224 жылдары толықтай басып алды. Одан кейін Шыңғыс хан көзі тірі кезінде-ақ ұлдарының әрқайсысына жер үлесін бөліп беріп, ұлыстар құрылды. Бұл бірақ қилы заман тарихының бөлек беттері.